Сәлеметсіздер ме, достар? Филипп есептер жинағынан номер 103 есепті шығаратын боламыз. Ең алдымен теңдеуіміздің сол жағына тек y штрихты қалдырып жазып алайық. Сонда бізде болады x квадрат пока тұра берсін. 2xy азайтылған y-тің квадраты. Не істедік біз? Жақшаны алып теңдеудің оң жағына өткіздік және dx-қа бөлдік. Әрмен қарай жалғастырамыз. Сонда y штрих бізде болады 2xy азайтылған y-тің квадраты бөлінген x-тің квадраты. Теңдеуіміздің біртекті екенін көрсек болады. Біртекті теңдеуді шешу үшін біз мынандай алмастыру енгізетін едік. Y тең tx, y-тің туындысы t туынды көбейтілген x қосылған t. Енді осы алмастыруды теңдеуімізге апарып қояйық. Сонда t штрих x қосылған t бізде тең болады x-тің квадраты 2x-тің квадраты көбейту t азайтылған t квадрат x квадрат. Байқасаңыздар, оң жақтан x квадраттар қысқарып кетеді. Сонда t штрих x тең болады. t-ны оң жаққа өткізе салайық. Сонда t минус t-ның квадраты болады екен. Міне біздің теңдеуіміз айнымалысы ажыратылатын дифференциалдық теңдеудің түріне келді. Енді айнымалысын ажыратсақ болады. Сонда t бөлінген t минус t-ның квадраты тең болады dx бөлінген x-ға. Теңдеуімізге сәл түрлендіру жасау керек. Бөлшектің бөлімінен минус t-ны шығарайын. Сонда dt t минус 1 тең болады dx бөлінген x-ға. Енді мынау бізде бөлшек, мынаны береді бізде. 1 бөлінген t минус 1 азайтылған 1 бөлінген t. dt тең болады dx бөлінген x-қа. Ортақ бөлім беріп тексерейік. t-дан және t минус 1-ден береміз. t-лар жойылады, ал минус 1-дің алды минуспен плюс болады. Сонда айналып кеп dt бөлшектің алымында шығады екен. Демек, біздің осы түрлендіруіміз дұрыс деген сөз. Енді барып екі жағынан интеграл ала берсек болады. Олай болса, бізде қалады минус мынау ln t минус 1 азайтылған минуспен ол плюс болады ln t. Енді бір бос мүшені қосып қояйық. Сонда ln x. Мынау логарифмдерді ықшамдайтын болсақ, t көбейту s бөлінген t минус 1 тең болады x-қа. Біз t-ны өрнектеп алуымыз керек. t дегеніміз, мына жақтан өрнектейміз. t дегеніміз бізде y бөлінген x болады сонда. y өйткені tx-ға тең, t-ны осы жерде өрнектесек, t y бөлінген x. Енді апарып, осыны теңдеуімізге қояйық. Сонда s көбейту y бөлінген x бөлінген y бөлінген x минус 1 ол бізде тең болады x-қа. x ортақ бөлім беретін болсақ, бізде бөлшектің алымында s көбейтілген y азайту x тең болады x-қа. Бұл бізде осы номер 103 есептің теңдеуіміздің жауабы болып саналады. Видео пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер болады, анаға тіркеліп. Мынаны былай нақыштандырып қоюға да болады. Немесе s y тең x көбейтілген y минус x. Міне.
кітапта осындай түрде берілген. Видео пайдалы болса, лайк басып, анаға тіркеліп кетсеңіздер болады.